Қазіргі таңда жастарды құмар ойындардың ықпалынан құтқарып қалу өзекті мәселеге айналды. Өйткені бұл ойынға тәуелді боп қалғандардың саны азаймай отыр. Соңғы жылдары елімізде құмар ойынға тәуелділік белең алып барады. Кейбір отбасылар үшін бұл үлкен қасіретке айналды. Лудоманияға қарсы күресте тәрбиесі мен түсіндіру жұмыстарына ерекше мән берілуі тиіс деп ел президенті атап өткен болатын. Өткен жұмада орталық Хибатулла Тарази мешітінде құмар ойын туралы жамағатқа жан жақты түсіндірілді. Құмар ойын қасірет, оның адам баласының жеке басына да қоғамға да алып келер зияны өте үлкен. Осындай жеңіл ермектің салдарынан қаншама адамның өмірі бұзылып, қанша отбасы ойран болуда. Құмар ойынға барушылардың көбісі оңай жолмен жамандыққа қалай барып қойғанын білмей қалады. Ұтылғанды қайтарып аламын дейді, тағы да ақшаларда бір күндер ақша жетіспейді, сосын үйден ұрлық басталады, сол қылмысқа да кіріп кетуі мүмкін, оның арты жаман, сондықтан Құдай Алла сақтасын сондайдан. Асыл дініміз ислам құмар ойынды ойнауға тыйым салған. Адам баласы ойынға тәуелді болмау үшін ең бірінші өз нәпсісін жеңе білуі керек. Сонымен қатар жанындағы досты да таңдай білуі қажет. Осылай деген дін өкілдері әркім өзінен бастаса игі дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям осы жерде айтады: "Сен өзіңнің досыңа қара. Әрбір адам өзінің досының дінінде болады. Сен досың қандай, сен бұл дүниеде сондай өмір сүресің, және ақыретте сен сол досың сондай болады." Демек, әрқайсымыз иманды, ибалы дос таңдап, балаларымызға сол нәрсені көрсете білуіміз керек. Және бүгінгі таңдағы әртүрлі мына ұтыс ойындары ойнап жатқан, немесе мына құмар ойыны ойнап жатқан жерлердің барлығының жамандығын, зияндығын көрсете білуіміз керек. Өкінішке қарай құмарға тәуелді болған азаматтардың көбісі өзінің жаман әрекетін жария айтуға ұялады, немесе үлкендердің қорқып айтқысы келмейді. Сондықтан тәрбиені отбасынан, ошақ қасынан бастаған дұрыс. Жастардың алдын алу керек деп ойлаймын. Иман жағына мешке көп келмейді деген сияқты. Сондықтан жастарға ескертемін өзім басым. Құмар ойын туралы ойнамаңдар. Қазір көбінесе осы азарт болып кеткен, екінің бірі ойнай береді, және де қасына дос балаларын да тартып жаман жаққа бұрады. Қазір сонымен осы орталық мешіттен сол жайлы мағлұмат естіп келатырмын. Мен қазір дос балаларын жақсы жаққа итермелеймін деген үміттемін. Ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемін болсын. Кімде кім досына жүр құмар ойнайық десе, онда ол садақа берсін деуі, оның ойнамақ түгілі оған үгіттеудің өзі күнә екенін ескертсе керек. Сондықтан да құмар ойынның жетегінде кеткен бауырларымызды ертерек ес жиып, Алланың шексіз мейірімінен үміт ете отырып, тәубеге келуге шақырамыз. Қасымжан Байкүшіков, Ермек Кенчімбек, Айқын Ақпарат.